Павлодар мемлекеттік университетінде 11-ші Торайғыров оқулары атты халықаралық ғылыми-тәжірибелік конференция өтті. Оған зиялы қауым өкілдері, филология, тарих және философия салалардың шетелдік сарапшылары, ғалымдар, әдебиетшілер мен студенттер қатысты. Естеріңізге салып өтейік, аталмыш білім ордасы бұдан бұлай Торайғыров университеті деп аталатын болады. Толығырақ тілші бейне материалында. Конференция онлайн түрде өткізілді. Шаран өзге оқу орындарын студенттер мен оқытушылары тамашалауға мүмкіндік алды. Сондай құрметті қонақ ретінде Канада мен Германия еліндегі жоғары оқу орындарының профессорлары, халықаралық сарапшылар келіп отыр. Конференцияда көптеген ғылыми баяндамалар оқылды. Біздің университет осы бір егісті дәстүрлі түрде қолғалған және оны ұйымдастырушы болып табылады. Яғни жыл сайын Торайғыр оқуларын ғылыми конференция ретінде өткізу. Бұл конференцияның негізгі мақсаты өскелең ұрпақта ақынның шығармашылығын зерттеуге тарту. Тек студенттер ғана емес, біздің жерлесіміз, ұлы ғұламаны барлығы білу керек. Себебі біздің халқымыз үшін көп нәрсе жасап, еңбек сіңірген адам. Айта кету керек, университет оқытушылары мен студенттері сиқырлы Торайғыр атты 18 жобаны жүзеге асыруда. Университетом разработаны 18 проектов. Арнайы 18 жоба әзірленді. Қазіргі уақытта Баянауыл ауданында туристердің көптеп келуіне жағдайлар жасалып отыр. Осы жазда Сұлтан Махмұт Торайғыров университеті профессорлық оқытушылар құрамы Торайғыр ауылына кезекпен барып, ауылды абаттандырумен айналысты. Сондай-ақ ашық аспан астындағы кинотеатр, ақпараттық билбордтар орнату, көрнекті орындар бар электрондық карта жасау жоспарланған. Сонымен қатар шара барысында мерейтойлық Сұлтан Махмұт Торайғыровтың 125 жылдығы медалімен университет қызметкерлері және Баянауыл ұлттық табиғи паркінің бас инспекторы марапатталды. Торайғыров оқуларына қатысушылар 37 секция бойынша 345 мақала ұсынған. Мақалалар 6 том болып басылып шықты. Айыл Мұрахмажанова, Анатолий Классин, Ертіс Ақпарат.